Еліміз бойынша 3 шілдеде индустрияландыру күні аталып өтіледі. Жыл сайын осы күні елбасының қатысуымен телекөпір ұйымдастыру дәстүрге айналған. Кезекті рет орнатылған тікелей байланыс барысында Нұрсұлтан Назарбаев 21 инновациялық жобаны іске қосты. Арасында Петропавл ауыр машина жасау зауыты акционерлік қоғамның жаңа цехі де бар. Жергілікті кәсіпорын индустрияландыру картасы аясында энергетикалық қазандық қондырғыларын жасау өндірісін іске қосты. Тілшіміз Мағжан Ахмадина баяндайды. Елбасының қатысуымен өткен телекөпір барысында үдемелі индустриалдық инновациялық даму бағдарламасы аясында 21 өміршең жобаның тұсауы кесілді. Тікелей байланыста іске қосылған өндіріс ошақтарының арасында өңіріміздегі Петропавл ауыр машина жасау зауыты акционерлік қоғамының жаңа цехі де бар. Олар индустрияландыру картасы аясында энергетикалық қазандық қондырғыларын жасауды қолға алды. Бұл жобаны іске асыруға зауыттағылар 2 жыл жұмсаған. Уважаемый Нурсултан Абишевич, мы реализуем инновационный проект по созданию производства энергетического котлового... Нұрсұлтан Абишұлы, біз жылына 4000 тонна даяр өнім беретін энергетикалық қазандық қондырғыларын жасау өндірісін іске қоспақпыз. Жобаны Қазақстан инжиниринг ұлттық компаниясы қаржыландырып отыр. Осының арқасында біз қазақстандық үлесті арттырып, экспортқа шығуды көздеп отырмыз. Жаңа кешен Қазақстанның энергетика саласындағы қажеттіліктерін сапалы қондырғылармен қамтамасыз етуге қауқарлы. Қадірлі Нұрсұлтан Абишұлы, өндірісті іске қосуға рұқсат етіңіз. Разрешаю. Очень важное предприятие для наших энергетических объектов. Желаю успеха всем. Поздравляю с пуском завода и успешной работы. Аталым жобағыны 700 миллион тенгені құраған. Оның 600 миллион тенгесін Қазақстан инжиниринг ұлттық компаниясы бөлсе, 150 миллион тенгесі кәсіпорынның жеке қаржысы. Осы желінің арқасында зауыт өнімдері экспортқа шығып, қазақстандық үлес те 60%-ға дейін артпақ. Жалпы өңір жетекшісі Ерік Сұлтановтың айтуынша, үдемелі индустриалдық инновациялық даму бағдарламасының алғашқы 5 жылдығы өңір үшін табысты болған. Индустрияландыру картасына солтүстік Қазақстан облысына 38 миллиард теңгенің 31 жобасы кірген. 1900 жаңа жұмыс орнын ашу көзделген еді. Жалпы алғашқы 5 жылдықта 27 миллиард теңгенің 28 нысаны іске қосылған болатын. 1141 жұмыс орны ашылды. Нәтиже жаман емес. Енді алғашқы кезеңге кірмей қалған жобалар келесі 5 жылдықта жүзеге асырылады. Негізгі капиталға құйылған инвестиция көлемі 2 есеге артса, инновациялық көлемі 4 есеге ұлғайған. Енді барлық кәсіпорындар жобалық қуаттылықтарын арттырса болғаны. Елбасы телекөпір барысында үдемелі индустриалдық инновациялық даму бағдарламасының алғашқы нәтижелеріне тоқталды. Жаңа жобалар ел экономикасының еселене түсуіне септескен. Алайда жетістіктермен қатар бұл салада әлі шешімін таппай жүрген мәселелер де бар деп атап көрсетті ұлт көшбасшысы Нұрсұлтан Назарбаев. Главный результат полугодия заключен в простой истине. Казахстан набирает требуемую динамику экономического роста. Это очень важно, если учесть, что восстановление мировой экономики идет медленно. Мы достигли немало положительных результатов, об этом сегодня в докладах будет сказано, но несмотря на положительные сдвиги реализации программы, недостаточно отразились еще на структуре нашей экономики. Замедлился рост обрабатывающей промышленности, ее удельный вес в структуре ВВП снизился с 11,3% в 2010 году до 10,9% в 2013 году. Эксперты отмечают снижение несырьевой доли экспорта страны с 30% до 20%. Жергілікті зауыттағы жаңа цехтің іске қосылуы 40-тан астам жұмыс орнын ашуға мүмкіндік берді. Екі қолға бір күрек тапқандар екі ауысымда еңбек етеді. Мұндағы басты қондырғы пема деп аталатын газтығыз панельдерді автоматтандырылған пісіру қондырғысы болып табылады. Ол ұзындығы 15 және енді 2 метр болатын панельдерді және диаметрі 32-ден 101-ге дейінгі аралықтағы құбырларды дәнекерлеуге қауқарлы. Аталмыш зауыт ендігі жерде энергетикалық компанияларды қазандық және оған қажетті құрылармен қамтамасыз ететін бірегей кәсіпорын болмақ. Бұрындары осындай құрылғылар елімізге Ресей мен Украинадан жеткізіліп келген. Цехты жабдықтауға батыс пен Еуропаның қондырғылары қолданылыпты. Имея такое производство, біз ендігі жерде қазіргі күні тапшы қазандық және оған қажетті құрылғылармен еліміздің барлық ірі кәсіпорындарын қамтымақпыз. Бүгіндері республика бойынша 19 000 мегаватт энергия өндіретін 68 көмір электростанциясы бар. Сондықтан мұндай қондырғыларды шығаруға деген қажеттілік өте зор. Жалпы индустрияландыру күні республика бойынша экономиканың әр саласында 21 жоба іске қосылды. Олардың арқасында 2000 адам жаңа жұмыс орындарымен қамтылмақ. Мағжан Ахмадина, Михаил Казначеев, муниципалдық телеарна.